Бүгін бізде Free Fire аккаунтқа обзор түсіремін. Обзор түсіремін енді. Қазір ол видео шығады, ана Minecraft Skyblock. Мен сіздерге айтқам. Ой, сіздерге айтқам, сол Skyblock ойнап жатқан кезде обзор түсіремін деп. Енді обзор кетіп жатыр. Так, сіздерге аккаунтымды көрсетіп кетейін. Профилімді, то есть. Міне. 36 уровень КБ. Негізі менде андай болған ол КБ рейтингі менде қалай еді, мастер деген қазір достар. Не, бұлай емес. Қандай еді қазір? Мынау. Қазір достар. Мынау қандай еді? Алмаз, иә. Достар, менде алмаз болған ғой. Сол платинаға түсіріп тастады, ол платинадан золотоға түсіріп, сосын золотодан сереброға түсіріп жіберген. Мынаны да сөйткен, бұл менде платина болған. Міне менің барлық нелерім бояқ, элитный пропусктан, міне бояқ пропусктан. Мен енді фристайлды көбінесе фристайл несінде ойнағам. Сол кезде жақсы. Рус Ислам Про 00 егер ойнағыларыңыз келсе, языгым русский, негізі қазақсы жоқ екен. Поло муж, ранг КБ рейтинг, когда как не жоқ, когда как деп қойшы, КБ рейтинг. Я люблю Free Fire. Титул, менде титулдан бар, міне 2 титул бар. И мыналар бар, достижениялар. И счетчик бояға 4 рет, МВП 27 килл. Жоқ, когда мен трип килл. Хедшот 7% деген кезде квадракилл. Квадракиллді қойып қояйық. Бұл рейтингтен килл 22, макси киллов в матче. Самый высокий урон. Попадание в топ-10, средний урон в матчах. Средний хедшот белгіленді. Міне осындай матчтарым. Енді мен көп ойнаған жоқпын. Сұлтан екеуміз, Сұлтан қазақ екеуміз ойнағанбыз, міне. Мынан топ-5-ке кірдік. Попадание в топ-5-ке 33%. 25 нокаут. Бір рет головаға, убито машиной. Макс киллов в матче 10, поднято бір рет, средний выживание 8 минут. Дистанция, битва отрядовта 3. Міне біз Сұлтан Кизат екеуміз ойнағанбыз. Кто я? Где я деймін. Мынау да ойнағанбыз. Мынадан Сұлтан қазақ екеуміз победа, 2 рет победа жасадық. Бірақ мынадан ұтылдық, мынады 2 рет жеңдік. Мен 19 күн скачать еттім бұны просто. Сұлтан қазақ айтқан скачать ет, скачать ет деп скачать еттім. Енді менің складыма кеттік, складқа. Менде мыналар бар. Мен бұлар екі мың бір он жиырма бірінші жылы ма алғам. Ой, өтірік айтып кеттім. Ой, 2022-де алғам. Келесі жыл деп бір айдан кейін уже маған 2 жыл болады Free Fire'дағы ойынға. Міне, енді мен мықты ойнаймын деп айта алмаймын. Очкиден мынаны кие қояйын, мынаны. Ой. Міне түрден мынау көз бар, мынау бар, мен мынаны қойып қойғам. Киімнен міне 30 киім бар менде. Қызға да, ұлға да киім бар, сымда бар, қызға да, ұлға да. Аяқ киімдер, эмоциялар, движение жерде жоқ. Мынау не? Ой, мынау не деппін. Міне мынандай нелерді қолдана аламын мен. Оп деп айналып кетті. Навыктың скині. Сумкам өлгенде осындай болып қалады. Негізі ауыстыру керек мынандайға. Ей, жоқ, мыналар легендарный ғой. Парашюттер. Анау сезон болып еді, төрт бұрышты куб деген ше. Сол сезонда берген маған. Ал мынау Человек Паук сезонында берген. Міне, маған ұнайтыны. Мына қақтан алғанымды ұмытып қалыптым, әйтеуір баяғыдан алғам. Міне дискіде, дискі. Лобби Microsoft код красный бар. Транспорттан енді жоқ менде. Мынада енді билет бар. Міне мына машиналар бар. Нерде не мынау машина бар. И профиль, міне профиль неге чит, мынандай чит өлмем, мынандай бар, мынандай бар. И міне міне мына жерде көрдіңіздер ма? Міне 28-ші сезонда серебро, 28 золотоға жеттім. Сосын 38-ші сезонда серебро, 32-де серебро золотоға жеттім. Сосын 33-те серебро, и 33-те золото, и 33-те платина, и 33-те алмазға жеттім. Но бірақ мені айналдырып жіберді қайтадан андайға. Адам емес деген сол стандартный да тұрады менде, өйткені ол деген десең. Бір ашып жіберейік. Міне мынау не екенін білмедім. Мынау зомби да, зомби версия, зомби не болып еді ғой, типа. Зомби сезонда мынау атты өзгертетін. Мына менде бір куб бар, бірақ мен оны әлі ештеңкеге ауыстырған жоқпын. Енді оружиеға міне оружие мынау бар, мынау бар. Мыналарда жоқ енді. Мынада бар. Мынада да бар, бірақ мен бұны кигізбеппін. Міне мынада бар. И зимородокта. И винтовкадан СВД да бар менде. Ой, ястреб деген, то есть. И мынау пулеметтан біреуінде ғана бар менде. UMP-дің мынандай түрі бар менде. Бәріне берген шығар бұндай, егер Free Fire ойнайтын болсаңыздар білетін шығар. Снайперкаларда жоқ. Пистолеттерде міне мынада бар. И мини УЗИ ұмытып кеттім. И мынада мынандай түрі бар. Мына шетте мынандай. И мынандай. Кулак жоқ енді, білесіздер өздеріңіз. Гранатадан мына жақта бір стенкам бар мен. Иә, бітті галерея. Скачать етпегем. Енді сіздермен болған мен. Ендеше сіздермен болған мен Ислам KZ. Бүгін бізде осындай видео болды, осындай обзор болды. Енді ұмытпадым деп ойлаймын басқа жерлерінде. И сау болыңыздар, достар.